Қайырлы күн достар, мен есім Балжан. Бүгін сіздермен өте дәмді әрі бір рет дайындағаннан шығатын наггетсінің рецептімен бөлсем. Барлық қажетті заттарды описанияға жазып қойдым. Алдымен тауық етін, яғни филемізді турап аламыз. Осылай барлығын кіші бөлшектерге бөліп шығамыз. Филеміздің барлығын турап болғаннан соң ыдысқа салып аламыз. Филемізді ыдысымызға салып болғаннан соң үстіне дәміне қарай тұз, қара бұрыш, қызыл бұрышымызды салып, жақсылап араластырып 5-10 минутқа қалдырып қоямыз. Осы уақыт аралығында кляарын дайындайтын боламыз. Ол үшін алдымен ыдысымызға 2 жұмыртқамызды жарып, үстіне тұзымызды салып, араластырып аламыз. Бізде жұмыртқалы массамыз осымен дайын. Енді панировочный сухариді дайындаймыз. Панировочный сухаридің үстіне паприкамызды салып, араластырып аламыз. Алдымен осылай барлық ингредиенттерімізді дайындап аламыз. Енді келесі кезекте ұнымыздың үстіне тұз бен қара бұрышымызды салып, тағы да араластырып аламыз. Осымен барлығы дайын. Енді наггетсымызды пісіріп аламыз. Ол үшін сковородкамыздың үстіне сұйық майымызды құйып, қыздырып аламыз. Енді наггетсыларымызды дайындаймыз. Алдымен филемізді ұнымызға аунатып аламыз. Содан кейін жұмыртқалы массамызға, ең соңында панировочный сухариге 2 жағын кезек-кезек аунатып аламыз. Енді қызып тұрған майымыздың үстіне салып, 2 жағын кезекпен қуырып аламыз. Барлық наггетсыларымызды осылай дайындап шығамыз. Барлығын видеода көрсеткендей жасаңыздар. Наггетсыларды майға салғаннан кейін 2 бетін қызарғанша қуырып аламыз. Содан кейін наггетсыларымызды осылай ортасынан бір-бір тесіп шықсаңыздар болады. Сол кезде ортасындағы артық сулары еріп шығып, толық пісіп шығатын болады. Наггетсыларымыз дайын болды. Енді тарелкамыздың үстіне қағазымызды төсеп, барлығын майдан сырғытып алатын боламыз. Осылай барлық наггетсыларды пісіріп аламыз. Өте дәмді болып шығады. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Және менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Наггетсыды кез келген соусқа батырып жесеңіздер болады. Қазір сіздерге ортасын бөліп көрсетейін. Толық пісіп шыққан әрі өте дәмді. Ал ас болсын.